Бастапараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Бүгін елордада Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевты ұлықтау рәсімі өтеді. Салтанатты шара Нұр-Султан уақыты бойынша шамамен сағат 10:40-қа жоспарланып отыр. Естеріңізге салайық, Қасым Жомарт Тоқаев 9-шы маусымда өткен кезектен тыс президенттік сайлауда 70.96% дауыс жинап жеңіске жеткен болатын. Нұр Отан партиясының үміткеріне 6.539.715 сайлаушы дауыс берген. Айта кетейік, Қасым Жомарт Тоқаев әр жылдары Қазақстан Республикасының премьер-министрі, парламент сенатының төрағасы, Біріккен ұлттар ұйымы төрағасының орынбасары сияқты жауапты қызметтерді атқарған. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш Қасым Жомарт Тоқаевты президент сайлауындағы айқын жеңісімен телефон арқылы сөйлесіп құттықтады. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы мемлекет басшысына табыс тілеп, оның жоғары лауазымдағы қызметі Қазақстан халқының ырысы мен бірлігін нығайтуға бағытталатынына сенім білдірді. Сізді Біріккен ұлттар ұйымында тәжірибелі танымал саяси қайраткер ретінде жақсы білеміз. Өзіңізді досымыз деп санаймыз, деді Гутерриш. Қасым Жомарт Тоқаев Антонио Гутерришке құттықтаған үшін ризашылық білдіріп, Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымымен ықпалдастығын одан әрі пәрменді түрде жалғастыруға ниетті екенін айтты. Сұхбат барысында екі жақты ынтымақтастық пен жаһандық ұйымның күн тәртібіндегі мәселелер талқыланды. Халықаралық қауымдастық Қазақстандағы президенттік сайлауға мән бергені анық. Саясаттанушы Ильгар Велизады көпшілік қолдауына ие болған Қасым Жомарт Тоқаев Әзербайжанда да аса танымал. Себебі сыртқы істер министрі қызметінде жүрген кезде ол екі ел арасындағы қарым-қатынастың дамуына зор үлес қосып, екі жақты ынтымақтастықтың негізін қалауға атсалысқан деді. Первый президент Казахстана Нурсултан Назарбаев. Осыдан бірнеше жыл бұрын Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев елінің саяси жүйесі өзгеріп, Қазақстан президенттік республикадан президенттік парламент түріне ауысатынын жариялаған болатын. Қасым Жомарт Тоқаев ел президенті сайланғаннан кейін осы үрдістер жаңа қарқын алады деп ойлаймын. Тап осы кезеңде Қазақстан президенттік парламенттік республика құру бағытында белсенді қадамдар жасайды деп жоспарланған. Бұл өз кезегінде әлеуметтің әлеуетін арттыруға сеп болмақ. Қазақстанда өткен президенттік сайлаудағы электораттың белсенділігіне Еуропа ерекше мән берді. Саяси сауаттылық танылған тұста бұл елдің бүгінгі даму барысының барометрі дейді. Брюссельде арнамызға сұхбат берген Еуропалық парламент депутаты Андрей Мамыкин. Саясаткер жаңа сайланған мемлекет басшысы тұңғыш президент бастаған экономикалық реформаларды жалғастыратынына сенімді. Еуродепутаттың пікірінше, Қазақстан сыртқы елдермен қарым-қатынас орнатуға бағытталған көп векторлық сыртқы саясатын жалғастыра бермек. Тоқаев Мырза Қазақстан Республикасының ресми президенті. Мен оны шын жүректен құттықтап, жұмысына сәттілік тілеймін. Себебі президентке артылатын жүк ауыр екені баршаға мәлім. Британ қазақ қоғамының төрағасы Руперт Гудман Қазақстан халқын президенттік сайлаудың сәтті өтуімен құттықтады. Төраға дауыс берушілердің жоғары белсенділігін атап өтті. 70%-тен астам электораттың қатысуы үлкен жетістік. Қазір әлем саяси додаға бейжай қарай бастады. Қазақстан халқы өзінің демократиялық құқықтарын пайдалануға аса жауапкершілікпен қарайтынын паш етті, дейді Гудман. Біз Тоқаев Мырзаны өте жақсы нәтижемен құттықтағымыз келеді. Оның 70% дауыс жинағанынан хабардармын. Ең бастысы, сабақтастық жалғасатын болады. Тұңғыш президент Назарбаев ақылға салып, бейбіт түрде билікті берді. Мен көрген тәуелсіз бақылаушылардың есептеріне сүйенсек, сайлау барлық талаптарға сай өтіп, кез келген адам өз кандидаты үшін дауыс бере алған. Грузия саясаттанушылары Қазақстан халқын кезектен тыс президент сайлауымен құттықтады. Сондай-ақ олар еліміз алдында тұрған бар міндеттерін орындап, діттеген мақсатына жететініне үміт білдіріп отыр. Бұл таңдау барша Қазақстан халқы үшін маңызды. Бұл ретте ел экономикасын жаңғыртып, әлемдік нарықты бағындыруға басымдық беріледі. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осы жұмыстарды жүйелі жүзеге асырады деп ойлаймын.
Қазақстанда өткен президенттік сайлау күллі әлемнің назарында болды. Мысалы, Грузия елі де назарда ұстады сайлауды. Өткені Қазақстан Орта Азиядағы белді мемлекет. Жаңа басшы қандай жол таңдайды, ол да маңызды. Екі ел арасындағы сенімді серіктестік нығайып, ортақ жобаларға да кезек тигені дұрыс қой дейді саясаттанушы Рамаз Сакварилидзе. Бұл үдеріс көптеген елдер, оның ішінде Грузия үшін маңызды. Себебі біздің ел Қазақстанмен достық қарым-қатынаста. Қаншама бірлескен жобалар жүзеге асып жатыр. Одан бөлік, Қазақстан Азиядағы көшбасшы мемлекеттердің бірі саналады. Сол себепті сіздерде тұрақтылық болса, бұл бүкіл өңірде тұрақтылық болады деген сөз. Қазіргі елдегі саяси өзгерістер халықтың игілігімен демократия үшін жасалып отыр. Біз оны толықтай қолдаймыз. Грузия демекші, қазақ елі жылына сырттан 1 миллион турист тартуды ойлайды. Бұл тізімде бірінші кезекте бас шаһар тұр. Мәселен, алдыңғы жылдары Бурабайға баратын демалушылардың саны 800 мыңнан асты. Түркістанда 500 мың болса, Баянауылға 200 мыңнан астам турист келген. 2023 жылға дейін осы көрсеткішті екі есе өсіру көзделіп отыр. Осылайша алдағы 5-6 жылда саланың ішкі жалпы өнімдегі үлесін 8%-ке дейін жеткізу жоспарланып отыр. Аспанмен таласқан таулар, қалың орман мен шалқар көлдер, көкжиекпен ұштасқан ұлы дала. Табиғаттың осынау сыйын көруге асық жандардың қарасы көп. Бірақ жергілікті демалыс орындарында жайлы жағдай жасалған ба? Осы сұраққа қатысты туристік компаниялардың пікірі басқаша. Жаз мезгілі келгенімен курорттық аймақтарда туристердің саны көп емес. Баяғы жартас сол жартас дегенді айтады сарапшылар. Вопрос инфраструктуры, вопрос дорог. Вопрос... Инфрақұрылым, жол әжетқана, қызмет көрсету сапасы сынды сұрақтар туризм саласында қашанда өзекті. Қазір жаз мезгілі болғанымен қонақ үйлер жартылай бос. Мәселен, Түркиядағы жағдай басқаша. Ол жақта бос орын табу қиынның қиыны. Тіпті ауа температурасы 45 градусқа дейін баратын Біріккен Араб Әмірлігінде саладағы сапа жоғары. Өйткені онда түрлі жеңілдіктер қарастырылған. Мәселе туралы құзырлы мекемелер де хабардар. Осыған байланысты 2025 жылға дейін туризмді дамытуға арналған заң жобасы да әзірленіп жатыр. Бүгінде 10 негізгі бағыт анықталды. Осы жұмыстарға шетелдік сарапшылар да атсалысуда. Инфрақұрылым мен инженерлік желілерді тартуға қаржы да бөлініп жатыр. Іскер азаматтар үшін сала тамырына қан жүгірту ғана қалып отыр. Мұның барлығы келіссөздер нәтижесіне тікелей байланысты. Егер инвесторлар қағаз бастылық сынды кедергілерге тап болмаса, онда туризм саласындағы бизнес алға басады. Өйткені шетелдік инвесторлар бірінші кезекте құжаттардың көптігінен қашып, елдегі саяси жағдайдың тұрақтылығына басымдық береді. Инвесторларды жеңілдіктер арқылы тартуға баса мән беру қажет. Мәселен, шетелдік елдерде осы мақсаттарды орындау үшін ұзақ мерзімді келісімдерге қол қойылады. Мысал үшін, Түркиядағы инвестициялық мерзім 20 жылға дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында инвестор жергілікті нарыққа әбден бейімделеді. Бірақ мәселе мұнымен де шешіле қоймас, дейді туристік фирма өкілдері. Если, допустим, даже привлечем бизнес, туризмді шынайы дамытпай, қонақ үйлер сала беру дұрыс емес. Бірінші кезекте Қазақстанда инвесторлар үшін қолайлы ел ретінде жарнамалау қажет. Шетелден қонақтар келе бастаған соң мейманхана құрылысына мән бергені жөн. Бәрі ретімен жасалуы керек. Айя Нұрдәулетқызының айтуынша, Қазақстан туралы шет елдерде жарнама көптеп жарияланса игі. Сондықтан саланы толық жаңғырту туралы айту әзірше ерте сияқты, дейді мамандар. Мирлан Алтынбек, Андрей Диминок, Өмірбек Ізімов, Хабар 24. Ертіс өңірінде біршама уақыттан соң екі бірдей демалыс аймағы жұмысын бастайды. Киелі Баянауыл өлкесінде танымдық туризм бағытында аспан астындағы музей ашылып, кешенді зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал Маралды Тұзды көлі биыл 60 мыңнан астам туристке қызмет көрсетпек. Демалыс аймақтары тынығушыларды несімен тартпақ? Тілші сабақтайды. Туристерді Баян өлкесінің көлдерінен бөлек бай тарихы қызықтырады. Солардың бірі құпияға толы сақ қорғандары. Бүгінгі күнге дейін ғалымдар 20-ға жуық қорым тауып барлығын зерттеген. Былтырғы маусымда мыңдаған демалушы осы жерге арнайы келіпті. Біз бұны қолмен ұстап, көзбен көріп, өзім үшін практика аламыз. Өте үлкен бізге тәжірибе пайдасы тиеді, яғни. Мына тастарды қарап отырсаңыздар, бұл тастар ежелгі сақтарда сағаттың рөлін атқарған. Яғни күн шыққанда оның көлеңкесі қалай түскен, сол арқылы олар уақытты біле отырған. Ендігі мақсат бұл жерді аспан астындағы музейге айналдыру. Баян өлкесінің киелі топырағында туған тұлғаларды жұртқа таныту да басты назарда.
Планируем завершить работы по музеификации. Биылғы жылы зерттеу жұмыстарын аяқтап музей ашамыз. Осы жылы сақ дәуіріне жататын екі қорым табылды. Тыңғылықты зерттеуді қажет етеді. Сонымен қатар осы маңдағы Сұлтан Махмұт Торайғыровтың ата-бабасы өмір сүрген жер зерттеледі. Әбет бұлақ қыстағы Ақбет тауының солтүстік батысында орналасқан. Бұл жерде Сұлтан Махмұт Торайғыровтың ата-бабасы өмір сүрген. Ақын жазушының балалық шағы дәл осы жерде өткен. Бұны ресейлік тарихи дереккөздерде айғақтайды. Алдағы уақытта дәл осы жерде зерттеу жұмыстары жүргізіліп, осы аумақ туристік нысанға айналмақ. Ал бұл обыс ортағынан 65 шақырымды жерде орналасқан Маралды көлі. Демалыс орны Тұзды көлдің шипалы суымен емдік балшығымен танымал. Қазіргі уақытта үшінші туристік маусымға дайындық қызу. Ертіс өңірінің табиғаты әу бастан Тұзды көлдермен ерекше. Солардың бірі біз тұрған суы шипалы Маралды. Бұл жерде демалыс орны осыдан 2 жыл бұрын ашылды. Сол сәттен бері жеке инвесторлар 380 миллион теңгенің қаржысын бөлді. Үміт ақталды. Былтырғы жылғы туристік кезеңде 60 мыңнан астам демалушы келген. Олардың қатарында шетелдік тынығушылар да жетерлік. Соңғы үш жылда қажетті инфрақұрылым салынды. Облыстық бюджеттен бөлінген 24 миллион теңгеге электр желілері тартылды. Курорт Маралды максимально готовится. Маралды көлінің демалыс аумағын кеңейтіп жатырмыз. Тұщы су алатын ұңғыма қазылды, жолдар салынды. Сонымен қатар 90 орынға шақталған 5 шағын үй мен киіз үйлер бой көтереді. Алдағы уақытта Маралды көлі толыққанды емдеу сауықтыру орнына айналады. Болашақта көлдің маңында марал мүйізімен емдейтін шипажай ашылмақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысы. Солтүстік Қазақстан облысында ашық аспан астында Ботай мәдениетінің музейі ашылады. Өңірге демалуға келетін туристер ежелгі адамдардың тұрағында түнеп, салтатпен табиғат аясына шыға алады. Биыл Имантау Шалқар курорттық аймағында 6 нысан ашылды. Айыртау жері жаңа маусымға дайын ба? Айдарбек Айтмұхамедұлы тарқатады. Айыртау талайды табиғатымен тамсандырған жер. Ал бұл Шалқар көлі. Ғалымдардың айтуынша, оның суы теңіздердің суымен бірдей. Міне, мөп-мөлдір тұп-тұнық. Александр Борнов алғашқы қонақтарын қарсы алуға қамданып жүр. Елде егін егіп мал ұстайтын шаруа енді туризммен айналыспақ. Ол осы салаға 80 миллион теңге салып, Шалқар көлінің жағасынан демалыс орнын ашты. Германиядан екі адам келіп демалады. Адамдар осы бастан хабарласып, үйлерді алдын ала алып қойып жатыр. Бәрі дайын. Қызмет көрсету сапасына баса мән береміз. Ал бұл кезінде талай адам тыныққан Шалқар су шипажайы. Нысан көп жылдан бері қаңырап бос тұрған. Енді оған инвестор табылып, емдеу орны қайтадан қалпына келтіріледі. Бұл жұмысқа 1 миллиард теңге жұмсалады. Кешен 200 адамға арналған. Бұрынғы емдеу шараларын сақтай отырып, қазіргі заманауи технологиялар бар, заманауи құрылыс материалдары бар, заманауи дүниелермен жабдықтап жаңадан ашылу. Мен шын айтса, дүние Шалқар су қайтадан дүниеге отыр. Имантау Шалқар курорттық аймағы Қазақстанның топ-10 туристік орындарына кіреді. Былтыр бұл жерде 441 миллион теңгенің 10 жобасы жүзеге асты. Жолдар да жөнделіп жатыр. Былтыр осы Айыртау ауданының жолдарына 3 миллиард теңге қаражат бөлінген. Осы 3 миллиард теңгеге 100 шақырымдай жол жөнделді. Ал биыл 3,5 миллиард теңге, ол да сол қаражатқа 140 шақырымдай жолды жөнделді. Ең біріншіден туризмді дамыту үшін әрине инфрақұрылым керек. Айыртау табиғатымен де тарихымен де бай өлке. Енді жылқының алғаш шүгенделген жерінде Ботай мәдениетінің мұражайы салынады. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, хабар 24. Сауда соғысы әлемдік экономиканың дамуына ықпал ететін соңғы 2 жылдағы басты мәселелердің біріне айналды. Дегенмен енді қосымша құн салығының артуына тағы валютаның әлсіреуі қосылады дейді мамандар. Себебі неде? Біздің экономика жаңалықтарымыздың шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова анықтап көрді. Ғазиза, қайырлы таң. Тізгін өзіңізде. Рахмет, Жансая. Әлемдік экономика дағдарысқа шақ қалғанда орталық банктер өз елінің экономикасына дем беру үшін түрлі айла тәсілдер қолданады. Солардың бірі валюта бағамын әлсірету. Девальвация жарысы деп аталатын үрдіс туралы сәлден соң жалғастырамын. Армысыздар. Музыка.
Вести экономика порталының хабарлауынша, АКШ пен Қытай арасындағы сауда соғысына валюта бағамының әлсіреуі қосылады. Мамандар қаржы бағамын өзгертуге аспанасты елінің мүмкіндігі көп деп есептейді. Себебі Қытай ұлттық банкі былтырдың өзінде юаньды құнсыздандыра бастаған. Қазір нарықта 1 юань 7 долларға саудаланады, ал Еуропаның орталық банкі федералдық резерв ставкасын төмендетсе, евро долларға қарағанда нығая түседі деп алаңдайды. Сондықтан еуропалық банктер де монетарлық әрекеттерге баруға дайын. Дегенмен экономикасы тұрақты мемлекеттерге алаңдаудың еш қажеті жоқ, дейді сарапшылар. Өзге тақырыптарға ойыссақ, елімізде мұнай мен конденсат өндірісінің көлемі 36,5 миллион тоннаны құрады. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 97% шамасында. Энергетика министрі Қанат Бозымбаев осылай деп хабарлады. Ведомство басшысы үш ірі жоба бойынша мұнай өндірісі көлеміне жеке-жеке тоқталды. Қашаған кен орнында 4,2 миллион тонна, теңіз 12,4 миллион тонна, қарашығанақ 4,9 миллион тонна мұнай өндірген. Қашаған кен орнындағы жөндеу жұмыстарына байланысты қаралтын өндірісінің көлемі төмендеген. Алайда министр жылдық жоспар толық орындалады деп мәлімдеді. Жалғастырамыз. ЛС ақпараттық агенттігі алдағы 5 жылда сұраныста болатын мамандықтар тізімін жасады. Оған сәйкес болашақта өңдеу өнеркәсібінде, ауыл шаруашылығы секторында, құрылыс, көлік және сауда саласында жұмыс күшіне деген сұраныс артады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәлімдемесіне сүйенген мамандар болжамды осы салалардағы жалпы қосылған құнның өсімімен байланыстырады. Мамандық таңдауда ауыл шаруашылығына ден қойған жөн. Мұндағы жылдық өсім деңгейі жақсы нәтиже көрсетіп 5-6% шамасында болады. Агенттік өңдеу өнеркәсібіне де ерекше атап өтті. Себебі өнеркәсіп саласы экономиканың технологиялық дамуын қамтамасыз етіп, жұмыс орындар санын арттырады. Болжам бойынша келесі 5 жылда өңдеу саласындағы жалпы қосылған құн көлемі 4,4%-ке дейін өседі. Аталған сала қызметкерлерінің жалақысына тоқталсақ, биыл бірінші жарты жылдықта ауыл, орман және балық шаруашылығы қызметкерлері орта есеппен 93 мың теңге алса, өңдеу өнеркәсібінде жұмыс істейтіндердің табысы 189 мың теңге, құрылысшылардың жалақысы 215 мың теңгені құраған. Соңғы ақпарат. Отандық қор биржасындағы доллар құны 383 теңге 75 тиын. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 384-385 теңгеге алуға болады. Мендегі ақпарат легі осындай. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ғазиза. Естеріңізге сала кетейік, экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова. Мәскеуде қазақстандық өнімдерді сататын тұңғыш супермаркет ашылды. Қысқа мерзімде бұл дүкен жергілікті тұтынушылар көңілінен шықты. Тілшаң менеді. Осыдан бірнеше жыл бұрын Мәскеу тұрғындары бауырсақ деп аталған алғашқы дүкенде сауда жасай бастады. Дүкендер желісі тез өсіп, қазір Мәскеу қаласы мен облысында осындай сауда орталықтарының саны 9-ға жетті. Қазақстандық өнімдерге деген жоғарғы сұраныс павлодарлық кәсіпкерді осы салаға ынталандырды. Мы решили увеличить масштаб. Біз ауқымымызды кеңейтуді ұйғарып, халық тығыз қоныстанған аудандарда өз дүкендерімізді ашқан дұрыс деп шештік. Қазақстаннан шыққан зат тұтынушыларға ұнады. Сұраныс болғаннан кейін ұсыныс артады ғой. Біздерде дер кезінде қамданып қалуды ойладық. Қазір сауда желісінде 40 қазақстандық компания шығаратын өнімнің 3000-ға жуық түрін ұсынып отыр. Бірнеше жыл бұрын бұл кәсіп кондитер бұйымдарын сатудан басталған. Қазірде күнделікті тұрмысқа қажетті тауарлар саудаға түсті. Жылқы еті, қымыз бен шұбат осы дүкенде ғана табылады. Москва и все Подмосковье это Мәскеу қаласы мен облысында 18 миллион адам тұрады. Бұл Ресейдегі ең ірі аймақ, ең үлкен нарық, бәсеке де жоғары. Ал қазақстандық өндірушілер осы нарыққа кіріп, бәсекеге төзіп жүргені кәсіпорындарымыздың экспорттың деңгейін көрсетеді. Жергілікті тұрғындар бұл супермаркетті қазақ дүкені деп атап жүр. Халық оның ашылғанына дән риза. Күн сайын осы дүкенге барамын, көршіде тұрамын, өнімдеріңіз керемет. Тұшпара, кондитер бұйымдары, тәттілер бұрынғы, кеңес одақ кезіндегі жасалған. Дәмді де сапалы өнімді тек осы дүкеннен ғана сатып алуға болады. Продукты с удовольствием беру.
Азық түлікті сатып алам. Маған макарон бұйымдар ұнайды. Мармелады керемет. Жылқы етінен жасалған шұжық дәмді. Міне, қазір мантының дәмін көрдім. Өте риза болдым. Жақын арада Мәскеуде осындай тағы бір супермаркет ашылады. Сауда желісінің иелері олардың санын 10-ға дейін жеткізуді көздеп отыр. Арайлым Жақсылыққызы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Қазақ оқырманы көз тіккен мақала қайсы? Отандық басылымдар қай мәселеге мән берді? Немесе Алматы экологиясына назар аударған қай тілші? Осы және өзге де ақпараттар әріптесім Мағауия Қалиевтің баспасөзге шолу айдарында. Сіз тікелей эфирдесіз, сөз өзіңізде, Мағауия. Қайырлы күн, Жансая. Жаңа өзің атап өткен тақырыптарға сәлден соң кеңірек тоқталамыз. Елімізде кезектен тыс өткен президент сайлауына әлемдік қауымдастық және халықаралық ұйымдары жіті бақылауда ұстады. Солардың барлығы дерлік бұл маңызды саяси шараға шараны жоғары ұйымшылдықпен ашық және әділ өткендігін айтып отыр. Мысалы, егемен Қазақстанда жарияланған байқаушылардың ой-пікір топтамасында Анкара саясат орталығының директоры Хасан Камболат былай деп сайлау қорытындысына баға береді. Тәуелсіз байқаушы ретінде айтарым, Қазақстандағы сайлау мәдениеті мен шараның өткізілуі басқа мемлекеттер үшін үлгі бола алады. Әрине, Түркияның демократиялық тарихы Қазақстанға қарағанда өте ерте заманда басталған. Бұған қарамастан, Қазақстаннан да үйренеріміз көп. Бірнеше сайлау учаскесінде болдық, дауыстарды санауға қатыстық. Әр учаскеде 1-2 сағаттан болдық. Ол жерде партия атынан келген байқаушыларды да кездестірдік. Барлығы заң аясында болды. Құқық бұзушылық орын алған жоқ. Алматы қаласында 520 мың автокөлік тіркелген. Оның сыртында күніне сырттан 250 мың машина кіреді екен. Осының барлығы қаланың көк түтін басып, ауаның ластауының басты себебі деп жазады Айқын газеті. Қазір тұрғындарды экологиялық тиімді көлік түріне отырғызу амалдары қарастырылып жатыр ол жақта. Мысалы, қазір осы мақсатта көлік жолдары тарылып, веложолдар керісінше кеңейтілуде. Қазір көшелерде самокаттар мінгендерді көбейген. Бірақ мұның барлығы автокөліктің азаюына, тұрғындардың одан бас тартуына сондай түрткі бола ма деп мақала авторы сондай күдік білдіреді. Әрине, мұндай артықшылықты байқап тұрғанымен тұрғынның барлығы тіпті жартысы велосипед, самокат мініп кете алмас. Веложолы инфрақұрылымы дамыған мемлекеттермен салыстырғанда, бұл нұсқаның бізде өтпей жүргеніне үлкен себептің бірі ауа райы. Біз назарға алған екі транспортты да қысы ұзақ Нұр-Сұлтанда, жаңбырлы Алматыда да тұрақты қолдану тиімсіз. Тіпті жаз айында да ауа райының қолайсыздығына байланысты олармен қатынай алмай қаласыз. Демек, бұл екі нұсқа да автокөлікті түбегейлі алмастырады. Алмайды. Әйтсе де сізді қоршаған ортаны сақтау мәселелері алаңдатар болса, қолайлы уақытта атаған транспорттарды кәдеге жаратуға болады емес пе? Кене шағудан болатын кесел адам өліміне келіп соғады. Бұл мәселе әсіресе Жамбыл облысында ушығып тұр. Ол жақта жүйелі түрде алдын алу шарасы жүргізілгенімен бұл кесел ошағын түбегейлі жою мүмкін болмай тұр әзірге. Бұл туралы Егемен Қазақстан газет жазады. Осы жылдың өзінде өңірде бір науқас тіркеліп, өкінішке орай кеселінен айыға алмай көз жұмды. Екі жыл бұрын Байзақ ауданында да кене шағып қайтыс болған жас келіншектің өлімі көпшіліктің көңілін күптеткен анық. Бұның сыртына былтыр да осындай қайғылы оқиға тіркелген.
Жаз мезгілінің алғаш қаптасының өзінде кене шағудың жыры басталды. Облыс бойынша бұйыл маусым айында кене шаққан 830 адам тіркелген. Оның ішінде табиғи ошақтардың аумағынан 121 адам бар. Жамбыл облысы бойынша кенеден зардап шеккендердің барлығы 14 күндік медициналық бақылауда болуы қажет. Себебі бұл індеттің инкубациялық кезеңі, яғни адам ағзасына аурудың қоздырғышы енген сәттен алғашқы белгілері білінетін уақыт аралығы. Аталған мерзім ішінде аурудың клиникасы байқалмаса, кенеден зардап шеккен тұлға бақылаудан шығарылады. Сақтансаң, сақтармын деген сондықтан осында қауіп шауып жәндіктен абай болайық ағайын. Жансая, бүгінгі айтарымыз осы. Көп рахмет. Бізбен тікелей байланыста Қостанайдан тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Мағауия Назымұлы. Қытайдың оңтүстік шығысында толасы жауған жауынның соңы су тасқынына ұласып 16 адам көз жұмды. Тағы 12-сі із-түзсіз жоғалғандардың қатарында. Гуанси, Гуандун өңірлеріндегі ауыл аймақтар мен жолдар су астында қалған, көпірлер қираған. Құтқарушылар мыңдаған адамдарды қауіпсіз жерге эвакуациялап жатыр. Табиғаттың тосын мінезі Ливияның оңтүстік батысын әбігерге салды. Толасы жауған жамбыр жауын шашын соңы су тасқынына ұласып, Гат қаласы су астында қалды. Қолайсыз ауа райынан қалада бірнеше квартал суға батқан. Тасқын су негізгі жолдарды да түгел шайып кетті. Осыған байланысты 1,500-нан аса адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Сөйтіп олар уақытша лагерлерге жайғастырылды. Айта кетейік, шелектеп жауған нөсер жаңбыр аймақта осыдан 2 апта бұрын басталыпты. Осы уақыт ішінде 4 адам көз жұмып, 30-ға жуығы жарақат алған. Тағы 25 азамат із-түзсіз жоғалып кеткен. Қазір зардап шеккендерге Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі агенттігі көмек көрсетіп жатыр. Олар тұрғындарды жатын орын және азық-түлікпен қамтамасыз етуде. Италияның Сардиния аралында шегіртке қаптап, егіс алқаптарын отап жатыр. Бұл соңғы 70 жылдағы ең ірі шегіртке шабуылы болып отыр. Мамандардың айтуынша, аптап ыстық олардың көбеюіне қолайлы жағдай туғызған. Өріп жүрген зиянкестер қазірдің өзінде 2000 гектар жерге зақым келтірген. Енді зиянкестердің кесірінен шаруалар шығынға батқалы отыр. Олардың сөзінше небәрі бір ай ішінде шегіртке қаптап, жаңа көктеп келе жатқан егісті отап тастаған. Бұған қоса Италияның фермерлер қауымдастығы да жәндіктердің мал азығына да қауіп төндіріп тұрғанын жеткізді. Одессада психиатриялық ауруханадағы өрттен 6 адам ажал құшты. Тағы 4 азамат ауыр халде ауруханаға жатқызылды. Өрт кезінде ғимаратта жалпы саны 51 адам болған. Эвакуацияланған науқастар басқа медициналық мекемелерге көшірілді. Алдын ала нұсқа бойынша өрт әдейі ұйымдастырылған болуы мүмкін. Қазір полицейлер мекемеде тінту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондай-ақ техникалық өрт сөндіру құжаттамаларын да тексеру үстінде. Малиде белгісіз біреулер елді мекенді шабуылдап, жүзге жуық бейбіт тұрғынды жер жастандырды. Оқиға Догон халқы өмір сүретін елдің орталық аумағында болған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, қаруланған адамдар халыққа оқ жаудырыпты. Содан соң үйлерді өртеп жіберген. Куәгерлердің болжамына сәйкес, шабуылды басқа бір аз ұлт өкілдері ұйымдастырған. Айта кетейік, Малидегі ахуал әлі де тұрақсыз. Елде этникалық қақтығыстардан бөлек, соңғы уақытта түрлі лаңкестік топтардың шабуылы да жиілей түскен. Шартараптан келген жаңалықтардың тағы бір топтамасына кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Халықаралық валюта қорының басқарушы директоры Кристин Лагард әлемдік экономиканың өсіміне сауда соғысының кесірі тиетінін мәлімдеді. АқШ пен Қытайдың арасындағы текетірестің салдарынан әлемдік ішкі жалпы өнім 2020 жылы 0,5%-ке төмендеуі мүмкін. Жапондық Фукуока қаласында өткізілген үлкен 20-лық саммитінде айтылған халықаралық валюта қоры басшысының пікірі туралы Bloomberg агенттігінен оқи аласыздар.
сауда байланыстары ушықса, жағдай қиындай түспек. Халықаралық валюта қорының бағалауынша, АКШ пен Қытайдың былтыр енгізген баж салығы әлемдік ішкі жалпы өнім деңгейін 0,5%-ке төмендетуі мүмкін. 2020 жылы бұл меже 425 миллиард долларға жетеді. Осының кесірінен экономикалық қарқында әлсіреуі мүмкін деген Лагардтың мәлімдемесі халықаралық валюта қоры сайтында жарияланыпты. Ол дамған елдердің қарызы көбейгеннен және несие мөлшерлемелерінің пайызы тым төмен екендігінен қауіптеніп отыр. АКШ пен Мексика заңсыз мигранттарға қарсы күресті бірге жүргізет болып уағдаласты. АКШ мемлекеттік департаментінің сайтындағы ақпаратқа сүйенген Вокс осылай деп жазыпты. Сонымен қатар тараптар контрабанда мен адам саудасына қарсы күресті бірге жүргізуге де сөз байласты. Америка Құрама Штаттарының Мексикамен келісімге келгеніне қуаныштымын. АКШ-тың Мексикаға салған баж салығы осы уағдаластықтан кейін кейінге шегерілді. Ағыдың басшысы Твиттердегі парақшасында осылай деп жазыпты. Америкадағы миграциялық жағдай былтырдан бері ушығып кетті. Елдің оңтүстік шекарасында Латын Америкасынан келген адамдардың өпірі азаяр емес. Вашингтон бұл мемлекеттердің билігін қамсыз отыр деп айыптаған еді. Яғни олар Құрама Штаттарға ағылғандардың легін тоқтатуға әрекеттенер емес. Айналып келгенде АКШ қаһарын Мексикаға төкті. Вашингтон бұл елдің тауарына салынар баж салығын 25%-ке дейін өсіре деп қорқытты. Мехиконың да бұған жол бергісі жоқ. Басылымның жазуынша, мамыр айының өзінде америкалық шекарашылар Мексика жақтан келген 132 мыңнан астам адамды тұтқынға алыпты. Ғалымдар жастардың мезгілсіз дүние салуына қандай жағдай себеп болғанын анықтады деп хабарлайды Medical Express. Бүгінгі таңда жүрек қан тамыры ауруларынан әлемде миллиондаған адам көз жұмады. Зерттеушілердің ойынша осы науқастан бақилық болған әрбір жетінші адамның мезгілсіз ажалына ағзада жеміс-жидектің жетіспеушілігі себеп. Ал әрбір 12-ші өлімге көкөністердің тапшылығы әсер етеді екен. Жеміс пен көкөністің құрамында клетчат, калий, магний, антиоксиданттар мен фенол көп. Ал бұл заттар қан қысымын төмендетіп, холестеринді азайтады. Жаңа піскен көкөністер мен жеміс-жидектер денсаулықты нығайтып, ас қорыту жүйесінде пайдалы бактериялардың көбеюіне әсер етеді, дейді зерттеу жетекшілерінің бірі Виктория Миллер. Оның сөзінше, осы өнімдерді көп жейтін адамдардың семіздік дертіне ұшырауы сирек кездеседі. Ал бұл жүрек қан тамыры ауруларының қаупін азайтады. Теңізде тіршілік ететін жануарлар енді қарсыластың сүңгуір қайықтарын табуға көмектеспек. Бұл туралы BBC телеарнасының тілшісі Эмма Вулакот жасаған материалдан біле аласыздар. АКШ-тың қорған саласындағы ұзақ мерзімдік зерттеулер агенттігінің соңғы жобасы бойынша теңіздегі барлау жұмыстарына үлкен балықтардан бастап бір жасушалы тіршілік иелерінде пайдаланбақ. Олар суасты хабар беру жүйесі қызметін атқарады. Суасты аппараттар барлық түрлерінің қозғалысы туралы бұлағзалардың қандай хабар бере алатынын зерттеуді қолға алдық. Тіршілік иелері судағы кез келген көлік құралдарын түрліше қабылдайды. Мұның ішінде биолюминесценция құбылысының орны бөлек, дейді жоба жетекшісі доктор Лори Адорната. Қазір ғалымдар теңізде тіршілік ететін жануарлардың мінез құлқын жаппай тексеріп жатыр. Бағдарлама жабайы тіршілік иелерін тыңғылықты зерттеп, олардың белгі беру қабілетін жіті тексеруді көздейді. Дегенмен қоршаған ортаны тану үшін жануарларды пайдалану бұрыннан бар көрінеді. Мысалы, шахтадағы улы газдың бар жоғын анықтау үшін газ анализаторы жоқ кезде кәдімгі шымшық қолданылған. Есті тез сезетін бұл құстар метан газы ауаға жайылып кетсе өліп кетуі мүмкін. Иран уәдесінде тұрып, уран байыту көлемін ұлғайтты. Бұл туралы Венада атом энергиясы бойынша халықаралық агенттік басшысы Юкия Аманов мәлімдеді. Алайда өндіріс көлемінің қаншалықты артқанын МАГАТЭ басшысы айтуға қиналды. Айта кетейік, бұған дейін АКШ президенті Дональд Трамп ядролық келісімнен
шығатынын мәлімдеп, Иранға қайта санкция салатынын жариялады. Оған сәйкес, Тегеран өзінің ядролық бағдарламасын тоқтатқан жағдайда, халықаралық қауымдастық бұл мемлекетке салған санкцияларды алып тастауы тиіс. Бірақ мамырда Вашингтон қайта шектеу енгізген болатын. Қарсы жауап ретінде Иран уран байыту көлемін ұлғайтатынын ескерткен еді. Солтүстік Кореяда режимге бағынбайтын немесе заңды бұзғандарды халық алдында өлім жазасына кесетін 318 полигон табылды. Бұл туралы оңтүстік кореялық үкіметтік емес ұйым мәлімдеді. Құқық қорғау ұйымының мамандары соңғы 4 жылда Солтүстік Кореядан қашып шыққан 610 қашқынмен әңгімелескен. Құжатқа сай халық алдындағы өлім жазасына көбінесе сыйыр ұрлағандар мен оңтүстік кореялық телебағдарламаларды көргендер тартылады. Өлім жазасы үкімін орында өзен жағалауларында, базар маңында немесе мектеп пен стадиондарда өтеді. Ұйымның есебіне сәйкес оны көруге мыңдаған адам жиналатын көрінеді. Ал қылмыскерлердің туыстары мен балаларын тіпті келіп көруге мәжбүрлейді екен. Өлім жазасын тағайындаудың екі басты мақсаты бар. Оның бірі халыққа саяси ұстанымдарды еске салу. Екіншісі қарапайым тұрғындарды қорқынышта ұстау. Сондай-ақ өлім жазасына сыйыр немесе ұлттық тағамдарды ұрлаған үшін, мүлікті зақымдаған үшін кесіледі екен. Елден қашып шыққан азаматтардың айтуынша, оларды кемінде 2-3 мәрте өлім жазасын көруге мәжбүрлеген. Жамбыл облысының тұрғыны өз үйінде аса ірі көлемде есірткі заттарын сақтаған. Қарағандыда белгісіз біреулер дәмханаға келушілерді соққыға жықты. Шымкентте жас спортшылар суға кете жаздады. Осы және өзге де ақпараттар жайында оқыс оқиғайдарында. Алматы қаласында бірнеше әкімшілік нысанға жарылғыш зат қойылғаны туралы таралған ақпарат жалған болып шықты. Естеріңізге сала кетсек, Медеу және Бостандық аудандық сотының ғимараттары оқшауланып, қызметкерлері жедел түрде қауіпсіз жерге шығарылған болатын. Оқшауланған нысандардың бейне жазбасы әлеуметтік желілерде таралған. Жарылғыш зат қойылғаны туралы ақпарат телефон арқылы түскен. Барлық нысандарға тексеру жүргізген құқық қорғаушылар ешқандай қауіпті заттың табылмағанын мәлімдеді. Мен Бостандық аудандық сотынан құжаттар алып кетуге барғанмын. Келсем, сот ғимараты оқшауланған. Адамдарды жақындатпайды, қызметкерлер сыртта тұр. Не болды деп сұрасам, ғимаратта жарылыш бар деген ақпарат тарағанын айтты. Медеу ауданына келгенде де жарылғыш зат қойылды деп оқшауланғанын естідім. Қостанайда жалған ақша жасаумен айналысқан қылмыстық топ құрықталды. Алаяқтардың әрекеті экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері жүргізген арнайы операция барысында анықталған. Олардан ұсталған кезде қолдан жасалған 223 мың ресей рублі, 8 миллион теңге тәркіленді. Ал 19 500 евроны күдіктілер айналымға шығарып үлгеріпті. Қазір осы қылмысқа қатысы барлардың бәрі қамауға алынды. Бірнеше бап бойынша айып тағылды. Осы фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 231-ші бабының 2-ші тармағы жалған ақша немесе бағалы қағаздар дайындау, сақтау, алып өту немесе өткізу және Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-ші бабының 3-ші тармағының алаяқтық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру материалы тіркелінді. Шымкентте триатлоннан жарысқа қатысып жатқан спортшылар абайсызда суға кете жаздады. Оқиға Бадам су қоймасында болды. 100 метр қашықтыққа жүзу барысында 2003 жылғы жас спортшының аяғы тартылып, суға бата бастаған. Қайықта отырған құтқарушылар жасөспірімге шұғыл көмекке келді. Шамамен бір сағат өткенде оқиға тағы да қайталанды. 2008 жылғы қыз бала қауіпсіздік техникасын сақтамай спортшылармен соқтығысып суға құлаған. Құтқарушылар бұл жолы да дер кезінде көмек көрсете білді. Көп ұзамай олар 2007 жыл туған жасөспірімді судан алып шықты. Ол суда жүзу ережесін дұрыс сақтамағандықтан әлсіреп кеткен екен. Қазіргі кезде төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жасөспірімдердің өміріне қауіп жоқтығын айтады. Өңірде шомылу маусымы басталғалы бері суға кету оқиғасы тіркелмепті. Жарыс барысында жедел құтқару жасақтың құтқарушылары 3 жас спортшыны құтқарып алды. Оқиға сол су Бадам су қоймасында орын алған. 3 спортшыны өмірі аман алып қалды. Жалпы осы шомылу маусымы басталғалы бері жедел құтқару жасақтың құтқарушылары осымен 4 адамды құтқарып отыр. Төртеуі де жас бала.
Жамбыл облысында ер адам героинмен ұсталды. Оның үйін тінту кезінде полицейлер 2 келі 51 грамм белгісіз затты тапты. Күдікті оны шүберекке орап, сарайына жасырып қойған екен. Жедел түрде сот химиялық сараптама тағайындалып, ұнтақтың героин екендігі нақтыланды. Ол есірткінің аса ауыр түріне жатады. Қордай ауданының 45 жастағы тұрғыны өзінің кінәсін мойындап отыр. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Осы Тараз қаласында есірткіге қатысы бар тағы бір оқиға тіркелді. Бұл жолы есірткі тасымалмен айналысқан 39 жастағы азамат қолға түскен. Сапаржайда ұсталған күдікті бұрын істі болған Павлодар қаласының тұрғыны болып шықты. Атап өтерлігі қызметтік ешрейттің көмегімен ұсталды. Тексеру кезінде оның сөмкесінен 21 келі 400 грамм кептірілген марихуана табылып тәркіленді. Қазір аталған дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Павлодарлық күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал Қостанайда көлікті мас күйінде тізгіндеген азамат сауда дүңгіршігіне кіріп кетті. Оқиға куәгерлері көріністі бейне таспаға түсіріп, ғаламторға жарилап жіберген. Артынша аталған іске қатысты облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеме жасады. Ішімдікке сылқия тойған жүргізуші көліктің рөліне ие бола алмай қалған екен. Бұл іске қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Қарағанды облысының Абай қаласында белгісіз біреулер жайбарақат дәмханада отырған екі адамды соққыға жығып, ғимарат ішіндегі мүліктің тасталқанын шығарды. Олар есік терезелерді де қиратып кеткен. Полицияның жедел іздестіру жасағы жастары 27 мен 31 аралығындағы Абай қаласының 4 тұрғынын ұстады. Оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Бес жылдан кейін Орталық Азиядағы азаматтық қоғам қандай болады? Бұл сұраққа әлемнің 20 елінен келген азаматтық бастамалардың өкілдері жауап іздеді. Болашаққа көзқарас халықаралық конференциясына қатысушылар соңғы 15 жылдағы азаматтық қоғамның даму жолдарын сарапқа салды. Олар азаматтық ұстанымға және адамдардың санасына әсер ететін инновациялық жобаларды жүзеге асыру тәжірибелерімен бөлісті. Жиынға қатысушылар үкіметтік емес ұйымдардың бастамалары өмір сапасын жақсартатынын баса айтты. Мы объявляли конкурс на интересные проекты. Біз қызықты жобаларға байқау жарияладық. Шындығында азаматтық қоғам белсенділері қайырымды істерді көп атқарады. Бірақ олар бұл істерін көпшілікке жария ете бермейді. Сондықтан осы байқауды ұйымдастырдық. 80-нен астам өтініш келіп түсті. Онлайн дауыс беруге мүмкіндік жасалды. Жеңімпазды анықтауға Орталық Азия бойынша 6000-нан астам адам атсалысты. Байқау нәтижелері ертең белгілі болады. Енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстанда алғаш рет дирижер Бенемин Юсуповтың жетекшілігімен Израиль солистері камералық оркестрінің концерті өтті. Өзгелерден ерек ұжымның репертуарына әлемді классика жауқарлары енген солист ретінде Анна Василевицкая өнер көрсетті. Я вообще сам композитор. Негізі мен композитормын. Қазақстанға бірінші рет келіп отырғаным жоқ. Мұнда менің көптеген достарым мен әріптестерім бар. Мен бұл мемлекетті өте жақсы көремін. Қазір көптеген музыка жазу үстіндемін. Мен классикаға жаңа қырынан қарап, біздің заманымызға сай етіп өзгертуге тырысамын. Мәселен, бүгін біз фортепианода 4 қолмен ойнауға арналған Шуберттің фа минор фантазиясын орындадық. 19-шы ғасырда жазылған ол шығарманы мен 21-ші ғасырға сай етіп оркестрледім. Айта кетейік, оркестр 2016 жылы құрылды. Қысқа ғана уақыт аралығында ұжым Израильдің үздік сахналарында өнер көрсетіп, ағымдағы жылы Еуропаны гастрольдік сапармен аралауды жоспарлап отыр.
Нурсултан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы симфониялық оркестрінің 19-шы концерттік маусымының жабылы өтті. Маусымның соңғы концерті дәстүр бойынша отандық авторларға арналды. Музыканттар қазақстандық композитор Мансур Сағатовтың туғанына 80 жыл толуына орай арнайы репертуар құрған. Қазақ КСР халық артисі отандық классикалық өнердің дамуына сүбелі үлес қосқан. Мы стараемся играть максимально. Біз композитордың барлық шығармаларын ойнауға тырысамыз. Олардың арасында қандай да бір себептерге байланысты сирек орындалатын, тіпті 20-30 жылда мұрағатта жатып қалған туындылар бар. Біз үшін мұндай шығармаларды орындаған өте қызық. Біз жас ұжымбыз. Бүгінде біраз жылдар шырқалмаған шығармаларды орындаймыз. Кеште елордалық филармонияның симфониялық оркестрі Берік Батырхан мен Ернар Нұртазиннің жетекшілігімен Мерген, Анданте, диалогтар сынды Мансур Сағатовтың симфониялық поэмаларын тарту етті. Мансур Сағатовтың шығармашылығына оң бағасын беріп, оны өзісінің хас шебері деп мойындаған заманауи өнергелері көптен көп. Очень интересный. Бұл композитордың туындылары қазақи сарнымен, ұлттық фольклормен оңай байланыстыралуға болатынымен ерекшеленеді дер едім. Бұдан бөлек ол классикалық білім алғандықтан сазгердің техникасын қазіргі стильдермен салыстыруға болады. Өйткені оның кез келген туындысын қазақи нақышпен және басқа да музыкалық стильдермен жеңіл үйлестіруге болады. Менің айтып тұрған әртүрлі стильде жазылған туындыларды Мансур Сағатовтың шығармаларымен біріктіргенде өте ерекше композиция шығады. Жас сахна театрында швейцариялық драматург Макс Фриштың пьесасы негізінде қойылған зияткерлік сатиралық «Бидерман и поджигатели» комедиясының премьерасы өтті. Мораль жоқ ғибратты пьеса. Автор өз туындысын осылай сипаттаған екен. Оқиға соңғы 50 жыл бойы әлемнің үздік театр сахналарынан түспей қойылып келеді. Бұл жолы пьесаға деген өз көзқарасын режиссер Барзу Әбдіразақов ұсынды. Люди, которые не думают. Оқиға өмірден ләззат алып, ешкімге қарамай, сайран құрып жүрген тәкаппар жоп тұрал баяндайды. Нәтижесінде олар өртеушілермен кездеседі және өздеріне лайықты жазаларын тартады. Бидермандар жұбымен өртеушілерден бөлек сахнаға хор шықты. Мұның барлығы дыбыстық және жарқ эффектілермен көмкерле түсет. Премьера алды дайындық жұмыстары бірнеше айға созылған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 13 маусым күні жас сахна театрында «Лавина» спектаклі өтеді. 13 маусым күні Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында «Ревизор» қойылымы өтеді. 14 маусым күні Нұрмұхан Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драма театрында «Жолайрық» спектаклі өтеді. Әзірге айтарымыз осы, қоштаспаймыз, 11:00-де қайта жүздесеміз.